Құрметті резиденттер, осыдан бұрын мен сендерге Наурыз мейрамына қатысты бір тапсырма берген болатынмын. Мен айтайын. Ал кімнің есінде, кім айтады? Айта ғой, айта ғой, айта ғой. Чай пить ұйымдастыру. Чай пить. Ондай деді, халықтың алдында айтпайды ғой. Жоқ, менің тапсырмам басқа болатын. Е, не ғой? А, мен айтайын, мен айтайын, мен айтайын. Ал айтшы. Е, тоже мен айтайын. Олжық киім киіп келді ғой. Ұланай, оны айтпасақта бәрі біледі ғой, өзі жылына бірақ рет киеміз. Ал ендеше естеріңе салайын, менің тапсырмам Наурызға байланысты қазақтың ұлттық тағамдарын дайындап келу керек. Жанар бай, мына айтқаныңыздай, мынау үйдегі келініңіздің пісірген бауырсағы. Өшкеші, несі? Ей, айналайын, мен келінім жарады. Мына дес. Жәке, бізде ұмытқан жоқпыз. Құдайға шүкір, үйде келініңіздің анағы тамаша қайталанбайтын Наурыз көже деді ғой. Ол келінім де молодец. Жарайды. Күшті. Жанар апай, Сабира келініңіздің өз қолымен жасаған құрты. Әрбәрекелді айналып қана кетейін. Жанар апай, менде алып келген талқан, жент, құрт, май, бауырсақ, шұбат, қымыз. Үйде не қалды? Жоқ, мен гримеркада қалдырып кеттім. Үйде бар? Қалдырдым. Жарайды. Жәке, біз бар ғой, жүкен екеуіміз. Күштілеп тұрып қымыз аштық. Енді оны іштеңіз мас болып қаласыз сразу. Сразу мас боласыз. Жоқ, айтыңдаршы. Әй, кім ашты? Группа ғой? Группа ма болғанда? Жүке? Жоқ. Әңгімен ашығын айта салайын, Жанар апа. Көбіні ұстап тұрғаным рас. Ана қыз ашты. Ол қымызды да ашты, миді де ашты бар ғой. Ойбай, бәрін ашты. Жанар апа, Жанар апа, Жанар апа. Біз Нұрсұлтан екеуміз суши пиццаға заказ беріп қойдық. Қазір 5-10 минут ішінде келеді. Ай, ұлттық тағамға сушидің пиццаның қатысы не? Ой, Жанар апа, мына жастардың барлығы жеген соң ұлттық тағамға айналып кетті ғой, суши пицца деген. Иә, Жанар апа. Жарайды, қабылдадым. Тек үстіне ой салып қойыңдар. Е, дұрыс, қошқар мүйіз. Дұрыс, қошқар мүйіз, колбасадан пицца деп қойсын. Менің атымнан ерекше. Ойбай, қандай? Аперіш, асқазан дәрісі ғой. Ұлттық тағамға дәрінің не қатысы бар? Маған бәрінде суши, пицца, қаз, көже, құрт, асқазан керек болады, точно керек болады, айтамын ба? Жарайды, жарайды, оны да қабылдадым. Ал енді осы ұлттық тағамдардың барлығын мына отырған көрермендерге таратып беріңдер. Асқазан дәрісіне бір-бір таблетті шашам қазір. Ал менің атымнан шашу. Ой, қорықпаңыздар, ішінде тас кәмпит жоқ, бастарыңа тисе де ауыртпайды. Шашу!